Ал Қостанайда құбыр жарылып, бірнеше көпқабатты үйге су беру тоқтатылды. Қазір оқиға орнында тілшіміз Дәуренбек Әбдібек жүр. Дәурен, апаттың ауқымы қандай, қанша үй судан ажыратылған, айтып берсеңіз. Я, Дархан, Павлов көшесіндегі диаметр 200 мм болатын құбыр кешке жарылған, аққан су құдықтан асып далаға жайылып кетпес үшін түнгі сағат 12-лерде кранның құлағы жабылды. Осы апаттың салдарынан Павлов, Железнодорожный, Чехов көшелеріндегі 8 көпқабатты үй мен бірнеше жер үй судан ажыратылды. Қазір апаттың салдарын жою жұмыстары басталып кетті. Бұл жұмысқа 6 адам мен 4 техникадан тұратын бригада жұмылдырылған. Дәл қазір жер қыртысын қазу жұмыстары жүргізіп жатыр. Мұнан кейін тесілген құбыр дәнекерленіп бітелетін болады. Жауапты мамандар кешкі сағат 9-10-дардың шамасында апаттың салдары толық жойылып, үйлерге қайтадан су беріле бастайтынын айтады. Дархан. Рахмет. Қостанайдан тікелей байланысқа шыққан әріптесіміз Дәуренбек Әбдібекұлы.